Алматы алпамыстай, ай күн сайын ажары еніп, өсіп өркендеп келеді. Тәуелсіздіктің 25 жылында қала экономикасы 1000 есеге өсіп, әлемдік бәсекелестікте бәс жібермейтін деңгейге жеткен. Елбасыға ұсынылған ақпаратпен айтқанда, Алматының ішкі жалпы өнімі Грузиядан 2 есе, Қырғызстан мен Тәжікстаннан 5 есеге дейін артық. Бүгінде Қазақстанға қарай бет бұрған екі туристтің біреуі Алатау баурайына бармай кетпейді. Дегенмен күн тәртібіне қоюды қажет ететін қарекет жоқ деп жатып алу жарамас. Әлі де кезегін күткен күрделі мәселелер бар. Атап айтар болсақ, Алматы қаласының құрылысы қазіргі трендтерге сай болуы тиіс деді елбасы. Расында бас жоспар өзгермегелі 10 жылдан асыпты. Осы іспен айналысатын институттың есігіне 2008 жылы қарағұлып салынған. Президент қажет болса қайта ашу керек деп жауаптыларға тапсырма берді. Бұл Алматының атқамінерлеріне жүктелген бір ғана міндет. Қалғанын тілшіміз Сәкен Сейітханұлы қайрат. Наурызбай ауданы. Осыдан 3 жыл бұрын елбасының жарлығымен бой көтерген Алматы қаласының жаңа бөлігі. Әуелгі жылы бұл аумақтың жолы жырымдалып, жұрттың жүріп тұруы қиын еді. Сол уақытта жергілікті жұрт санаулы уақытта дәл осы мекеннің өзгеріп сала беретініне сене қоймаған болу керек. Бірақ расымен аудан гүлденді. Әлеуметтің өмірі өзгерді. Мұнда қазір бұрынғыдай инфрақұрылым нашар деп шағым айтатын жұрт жоқ. Дені риза. Өткені халыққа қажетті әкімдік, сот, прокуратура, халыққа қызмет көрсету орталығы, банк, қазпошта, барлығы бір орталықта ыңғайлы. Оның сыртында жаңа мектеп және емхана салынған. Президент бірінші әкімдікке келіп, жаңа ауданның жаңалығымен танысты. Облыстық деді ғой жері бар. Иә, осы жерде. Қашқадар ауданына қарайтын. Қарасай ауданы қазір. Қалаға көшкендерің дұрыс болды ма жоқ? Бұрынғы қала беру керек пе? Біздің көшіміз дұрыс болды ғой. Шаң басқан болатын. Қазір барлық шешілді. Енді тіршілігіміз жаман емес. Биыл қолданысқа берілген қалалық емхана 500 адамды қарауға қауқарлы орталық бүгінде науқастарға медициналық көмек көрсетеді. Мамандардың айтуынша алдағы уақытта мұнда түрлі тың қондырғылар алынып, аурудың сан түріне ем жасалады. Қазірдің өзінде емхана жаңа жүйе негізінде қоңырау қабылдап, адамдарды электронды тіркеуге алады. Мұның өзі бағындырған бір белес болса керек. Сонда барлығы болады. Да. Көктемде бітеміз. Качество будет повышаться. Балаларда да қарайсыздар. Үлкендерде қарайсыздар. Жедел көмек көрсетесіздер. Күндізгі стационар деген бар. Күндізгі стационар и амбулаториялық хирургия кафедрасы отыр осы жерде. Жақсы, құтты болсын. Рахмет. Жақсылап жұмыс істеңдер. Рахмет. Панфилов, Жібек жолы, Шевченко көшелері және Астана алаңы биыл қала келбетін аша түсті. Дәлірек айтсақ, қоғамдық орындар кеңейді. Тұрғын үйлердің маңайы жаңарып, балалар ойнайтын және спорттық алаңдар пайда болды. Қысқаша айтқанда, бұл аймақ барынша жаңарды. Жұрттың демалыс орнына айналып үлгерген аймақтың сәнін елбасы тамашылап, тұрғындармен емен жарқын сөйлесті. И от всего учительства, от детей, от родителей хотим сказать вам большое спасибо за внимание, за заботу. И мы сегодня радуемся обновлению наших улиц. Панфилова, Жібекжолы, наш Арбат. Спасибо вам огромное. Панфилова, красиво. Чудесная. Мы все в восторге. Спасибо вам огромное. Қоғамдық орында серуендеген адамдар көп болды. Бәрі елбасы Нұрсұлтан Назарбаевты көргеніне қуанып, тілдесіп қалуға талпынды. Халықтың хәлін сұраған президентпен амандасуға ұмтылған балалар да аз болмады. Ооо, какой еді. Жасың ұзақ болсын. Ізін ала, елбасының төрағалығымен қаланың даму жайы қаралған жиын өтті. Тәуелсіздігіміздің талбесігі. Алматы шағары үнемі президент назарында. Бұл жолы да елбасы бұл қаланың барша қазақ үшін ыстық екенін атап өтті. Осы жылдардың ішінде қала үлкейді. Екі аудан құрылды. Жаңа Наурызбай ауданын мен барып көріп келдім. Жасалып жатқан шаруаны. Екі центрлық үлкен қала болып келе жатыр. Қаланың ол аудандары өзара гүлденіп, халыққа жұмыс істеп жатыр. Қала үлкейіп келе жатыр. Сондықтан ауқымы да, көлемі де үлкейген сайын проблемалары да көбейе береді. Ол проблемалардың қандай екенін біз білеміз, ептеп шешіліп жатыр. Президенттен кейін сөз алған қала әкімі сандарды сөйлетті. Жарты жылдықта қаланың жалпы ішкі өнімі 4%-ға өскен. Осы көрсеткіштер негізінде және мемлекеттік бағдарламалар аясында 43 мың адам жұмысқа орналасқан. Алматы қаласында жалпы аумақтық өнім көрсеткіші 4%-ға өсіп, экономика ілгері басты.
8 айда құрылыс қарқыны 3.7%-ға жоғарылады. Онымен бірге тартылған инвестиция көлемі 13%-ке ұлғайып, жұмысқа орналасқан халық саны 43 мыңға барды. Елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласында көрсетілген тапсырмалар өңірде орындалып жатыр. Оны қала әкімі орынбасарының баяндамасынан байқадық. Қазірдің өзінде арнайы жұмыс тобы құрылып, іске кірісіп кеткен. Рухани жаңғыру бойынша бізде қарқынды жұмыс жүргізілуде. Жалпы біздің Алматы қаласы бойынша 96 іргелі жоба белгіленді. Негізгі бәрінің құны ұзын саны 60 миллиард теңгеге жоқтайды. Жобалық офис қызмет етіп жатыр қазір, оның құрамында 20 адам бар. Оған арнайы біз офистерін бәрін бөліп бердік. Жалпы осы 20-шы жылға дейінгі аралықта 259 іс-шара өткізілетін болады. Оның бір қатары қазір өткізіліп үлгерілді. Барлық саласында қолдау бар ғой халықтан. Жалпы рухани жаңғыру бойынша мына Алматыдағы зиялы қауымның барлығы дерлік, енді бұл өзіңіз білесіз ғой, бұларда әртүрлі пікірлер болу беру мүмкін. Барлығы дерлік қос қолымен қолдап отыр бұл рухани жаңғыру. Жастар тарапынан үлкен қолдау бар, серпіліс бар, әсіресе мына латын қарпіне байланысты. Жастардың негізгі жетекші ұйымдары өздері ынта білдіріп, осы жастардың қолын жинау жұмыстарын жүргізілді. Қала ширек ғасырдан бері дамудың даңғыл жолымен жүріп келеді. 25 жылда экономикасы 100 есеге жоғарылап, тұрғын үйлер саны 2 есеге артқан. Сол кезеңдегі қаламен қазіргіні салыстырған адам бұл санмен санасары анық. Мне вот дали сведения, что за 2 года высажено 100 000 деревьев, восстановлено 42 км речной сети. Построено более 60 километров велодорожек. Но рычные сети я понимаю, но 100 тысяч деревьев мало или много, это надо смотреть. При этом помнить, что фундаментом благополучия является развитие экономики. Рост экономики идет. Могло быть и больше, конечно. Экономиканың негізгі күші шағын және орта бизнес. Қала басшылығының алдында 2021 жылға дейін осы саланың көрсеткішін 40%-ға жеткізу тапсырмасы бар. Оны орындау үшін қазірдің өзінде жұмыс істеліп жатыр. Алайда бос жатқан жерлер бұл бұйрықтың жүрісін бәсеңсітетін көрінеді. Елбасы қаладағы игерілмей жатқан 500 гектар жердің жайын қарауды жүктеді. Сегодня 500 гектаров городской земли до сих пор остаются неосвоенными. Это как раз деньги банков. Их надо осваивать, и нам надо к банкам возвратить эти деньги. Земля – это главный актив в развитии любого крупного города. Акимату необходимо продолжить эту работу по выявлению, во-первых, участков, их изъятию. Я прокурорам всем давал задание, чтобы и в селе так, и в городе так. Купил когда-то землю и сидит, ждет, ничего не делает. Он же купил под что-то. И там обязательство было, если там 2-3 года не занимаешь, то государство возвращает. Так давайте будем возвращать, отдавать тому, кто будет использовать. Соңғы уақытта тал егіліп, түрлі абаттандыру жұмыстары негізінде ластану 20%-ға төмендеген. Осындай ілкімді жұмыстарды жалғастыру керек деп елбасы ескертті. За последние годы индекс загрязнения снизился на 20%. Это хорошо, конечно. Выбросы тоже снизились. Эту работу нам надо продолжать. Поэтому сейчас осталось у нас что? ТЭЦ-2 надо газифицировать. Самрук-Казна вместе с Акиматом должны заняться, внести предложение по газификации ТЭЦ-2. Газифицировать частный сектор. Оттуда дым идет на весь город. Жоғарыда Наурызбай ауданының қалаға қосылғалы бері ажары арта түскенін айттық. Бұл қатарға Алатау ауданын да қосуға болады. Өйткені екі аумақ шаһарға кіргелі бері өздері де дамып, экономикаға да пайда келген. Наурызбаевском районе с момента его создания за 3 года количество действующих субъектов малого бизнеса выросло в 4 раза. Видишь, как создали мы? Инвестиции в 3 раза. Поступление налогов оттуда в 6 раз. В Алатауском районе бизнес вырос в 66 раз, инвестиции выросли в 32 раза. То есть
оправдано создание этих районов для людей и для экономики. Жиын соңында президент бой көтеретін ғимараттар қаланың көркі мен келбетіне сай болу керек деді. Өйткені ару қала гүлденсе, бізге абырой. Біріншіден, шетелден келген туристер таңдай қағады. Ол экономиканы көтерудің бір жарнамасы. Осы және өзге салаларға жүктілген тапсырмалар жуық арада орындалуды талап етеді. Өйткені, күнде құбылған нарық заманында бүгінгі істі ертеңге қалдыруға болмайды. Көштен қаласың, ал оны қуып жету үшін тағы күш салу керек. Бір жұмысты екеу ету бізге қол болмас. Алматыда Қытайдан келе жататын жол өтеді, ол бар. Газ бар, темір жол бар, электроэнергия барлығы бар, барлығы бар. Жақсылап жұмыста керек. Жалпы әкімшіліктің істеп жатқан жұмыста мен оң баға беремін. Көмектесіңдер, бірге жұмыс істеңдер. Қазір жоғары технологиялар жарысқа түскен заман. Бұл ретте дамыған елдер бір-бірінен қар үзіп қалмау үшін жаңа идеяларды тудыруға талпынып жатыр. Иә, мұндай іске қаржы керек. Бірақ биік өре мен жігер ақшадан бұрынғы қажеттілік. Осы озық үлгілі жүйе біздің елде де қолға алынған. Бастамашы тұңғыш президент елбасының қоры. Ұйым қазір жастардың талабын ұштау үшін жаңа бағдарламаны әзірлеген. Елбасы Алматыға жасаған жұмыс сапары аясында сол жаңа жобаның жай-жапсарымен танысты. Институт Алматыдан Астанаға көшірілді. Біз орын ауыстырумен қатар оның, яғни ұйымның жұмысын да жандандырдық. Нақтырақ айтсақ, жобалық басқару жұмысын мықтап қолға алдық. Онымен бірге жаңа сарапшыларды жинадық. Соның негізінде орталық жұмысы қазір барынша ширады. Тұңғыш президент елбасы қорының жанындағы әлемдік экономика және саясат институтының негізі 2003 жылы қаланған. Орталық бүгінде әлемдік экономика, халықаралық қатынастар, геосаясат тақырыптарына талдау жасайды, зерттейді. Бұл институттың бүгінгі жайымен де елбасы танысып, жұмысты жандандыруды тапсырды. Қазіргі уақытта институт жаңа жүйеде жұмысын бастады. Енді өзіміз және өзгелерге оға алатын шынайы талдаулар жасаймыз. Бұл жұмыстар негізінде Қазақстанның ұстанымы анық көрінетін болады. Институт должен выходить из этих своих рамок, начинать говорить на республиканском уровне, международном уровне. Еліміздің әлемдік деңгейдегі ұстанымдары белгілі. Соның бірі жаһанның тұрақтылығы мен тыныштығы. Бұл ретте біз тек сөз айтып қоймай, оны іске асырып отырмыз. Астана процесі соның бір дәлелі. Иә, Қазақстанда осындай бірлік пен келісім болғандықтан экономикамыз ілгері басып келеді. Сол дамуға әр облыс, қала үлес қосып отыр. Алматы қаласы солардың бірі, әрі бірегейі. Шаһарға жасаған сапарын қорытындылаған елбасы өңірдің бүгінгі қадамына оң баға берді. Алматы қаласында әкімшілік көп жұмыстар жасап жатыр. Алматыны одан әрі әдемі жасап, Алматыны одан әрі жасыл етіп, Алматының ішін абаттап, халықтың демалатын жерлерін ұлғайтып, халыққа тұруға ыңғайлы, жақсы, әдемі қалаға, қала жасауға жұмыс істеп жатыр екен. Оның үстіне екі аудан қосылды. Екі ауданда да бизнесте, іскерлерге жұмыс беру мәселесі өте көп ұлғайды. Жалпы Алматы деген өте үлкен экономика. 20 жылдың ішінде Алматы қаласының экономикасы өте көп өсті. Алматыны жаңарту жолында қала басшылығы біршама шаруа атқарған. Оны әкім сөзбен де, іспен де көрсетті. Дегенмен, елбасы айтқан бірнеше мәселені шешу жұмысы әлі бар. Экология, бизнес саласындағы жағдай түзелсе, халықтың өмірі жақсарады, сәйкесінше қаланың көркі артады. Сәкен Сейтханұлы, Әлібек Әлиев, Айдос Серікболұлы, Хасен Омарқұлов және Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн Алматы.